Егер картадағы 2 дециметр жер бетіндегі 50 километрге сәйкес келсе, онда картаның масштабын табыңдар десе, біз былай табамыз. Картадағы 2 дециметр, ал жер бетіндегі 50 километрге сәйкес келсе, онда картаның масштабын табыңдар деген болса, онда біз 2 дециметрді сантиметрге айналдырып аламыз. 1 дециметрде 10 сантиметр бар, сонда 20 сантиметр. Ал 50 километр метрге айналдырып алатын болсақ, 1 километрде 1000 метр бар. Значит, 3 нөл тіркейміз, метр болды. Ал бізге сантиметр қажет. Ондай болатын болса, 50 000 метрді біз сантиметрге айналдыратын болсақ, 1 метрде 100 сантиметр бар. Онда біз 50 000-ға 2 нөл тіркейміз. Сонда ол сантиметрге айналады. Енді бізде қатынасқа келтіреміз. 20-ның 5 миллионға қатынасы. 0 мен 0 қысқарады. Сонда 2-нің 500 мыңға қатынасындай болады екен.